Бүгін, яғни наурыздың 30 күні түскі сағат 1:40 минут кеткенде өрт сөндіру қызметінің 101 телефон нөміріне Халтурин көшесі 92-ші мекен жайында өрт шыққаны туралы хабарлама келіп түсті. Оқиға орнына өрт сөндірушілер 4 минуттың ішінде жетіп, қызыл жалынды 1 сағаттың ішінде ауыздықтады. Тілсіз жаумен күреске 4 техника мен 15 адам жұмылдырылды. Өрт аумағы 80 шаршы метрді құраған, зардап шеккендер жоқ. Қазіргі таңда оттың шығу себебі анықталып жатыр. Побрывайте было обнаружено, что горит кровля. Оқиға орнына жеткенде үйдің шатыры қызыл жалынға оранғанын көрдік. Бірден сөндіруге кірістік. Абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Оның үстіне өрттің көршіге таралуына жол берген жоқпыз. Баспанадағы ас үйден 50 литрлік газ баллоны шығарылды.